Сәлем, құрметті достар, сіздермен бүгін 2 сыныптың математика сабағының 61 сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы 3-3-тен заттар комбинациялары. Бірінші есеп 3, 5 және 7 цифрларын пайдаланып, әртүрлі 2 таңбалы сандар жиынын құр және жаз. Бұл 3, 5 және 7 цифрларынан құралуы керек сандар жиыны. Яғни А тең болады 35, 37, 53, 57, 73 және 75 осындай сандардан құралды біздің жиынымыз. Енді бірінші сұрақ, бұл жиында неше элемент бар? Жауабы 6 элемент бар. Келесі екінші сұрақ, осы жиын бойынша өзің басқа сұрақтарды қой. Мен былай сұрақ қоям. 3, 5, 7 цифрларынан цифрлары қайталанбайтын неше 2 таңбалы сандарды жазуға болады. Дәл осы жиыннан дейді. Негізі дәл осы жиын болмағанда мен 3 таңбалы деп беретін едім сіздерге. Енді осыны жазыңыздар. Цифрлары қайталанбайтын, яғни қайталанбайды дегеніміз ол қалай? 33, 55 деген сияқты қайталанбайды. Цифрлары қайталанбайтын неше 2 таңбалы сандарды жазуға болады. Сандарды қысқартып жазам. Жазуға болады. Жауабы 6 элемент. Келесі екінші сұрақ, қорапта бір-бірден қызыл Q деп белгіленеді, көк К деп белгіленеді және жасыл Ж деп белгіленеді. Осындай түсті қаламдар бар. Енді А сұрағы бойынша қаламдардың 2-2-ден комбинацияларының мүмкін нұсқаларын кестеге жаз дейді. Сіздер енді А есебіне осындай кесте сызасыздар және оның 4-еуі бізге беріліп қойған. Енді осы 2-еуі қалып тұр, соны бізге толтырыңдар дейді. Бұл жерде қызыл қалам, көк қалам, қызыл қалам, жасыл қалам, көк қалам және қызыл қалам, көк қалам және жасыл қалам. Енді жазылмаған түрін бізге жазу керек. Ол жасыл қалам және көк қалам болады. Келесі жасыл қалам және қызыл қалам болады. Міне осылар жазылмаған еді. Біз оларды жазып қойдық. Енді келесі Ә есебі бойынша қаламдардың 3-3-тен комбинацияларының мүмкін нұсқаларын құр. Жауаптарын кесте түрінде көрсетіп жаз. Мен сіздерге кесте сызып көрсетемін. Мысалға Ә есебі дейсіздер. Осылайынан бір кесте сызамыз. Ішіне қанша сеу керек? 6 сеу керек дейік. Осылай бөлінеді. Енді 3-3-тен жазу керекпіз. Яғни қызыл, көк, жасыл деген сияқты. Қызыл қалам, көк қалам және жасыл қалам. Енді мен жасылдарды бірінші орналастырып алайын, қараңыздар. Жасыл ортасында тұрады, тағы бір рет ортасында тұрсын, және ең соңында тағы бір рет тұрсын. Екеуден, және алдында 2 рет тұрсын. Енді қызылды жазайын. Қызыл қалам Q болып белгіленеді ғой. Ол 2 рет бірінші тұрады, одан кейін соңында тұрады, және де ортасында тұрсын, және тағы бір рет соңында тұрсын, және тағы ортасында тұрсын. Енді көк қаламды жазайық. Көк. Енді соңында тұрады, бірінші тұрады,
бірінші тұрады, ортасында тұрады, соңында тұрады. Байқап қарасаңыздар, әр қайсысы 2-2-ден орындарын ауыстырып тұр. 2 рет алдында болса, 2 рет ортасында тұрады, және 2 рет соңында тұрады. Келесі үшінші есеп. Ыдыста 2 алма және 2 шабдалы бар. Осы жемістерді ыдысқа 3-3-тен салудың түрлі нұсқаларын құр. Жауабыңды кесте түрінде жаз. Бұл жерге де 6 түрлі орынды дайындаймыз. Міне 6 түрлі орынды дайындаймыз. Енді жазып шығайық. Алма, өзі 2 алма бар және 2 шабдалы бар. Осыларды пайдаланамыз. Алма, шабдалы. Алмадан біреу, шабдалыдан 2 болсын. Одан кейін алма, шабдалы, алма. Одан кейін алма, шабдалы. Шабдалы, алма, шабдалы, алма. Шабдалы, алма, шабдалы. Келесі 4-ші есеп. Суреттегі киімдер жиынтығынан әр түрлі киінудің 8 нұсқасын құрастыр. Бұл жерде белдемше деп айтылады, мына юбка белдемше. Яғни 2 түрлі белдемше бар, біреуі жасыл, біреуі қызыл. Және 2 жемпір бар. Біреуі сары, біреуі қандай болсын? Біреуі сары болса, біреуі күлгін ба? Сондай күлгін болсын енді. Мына бір жерде қалпақ, қызыл қалпақ және де көк қалпақ. Енді бұл 8 нұсқа құрастыру керек қой. Бізде бірақ 2 ғана белдемші. Сол 2 белдемшені біз 4-4-ден киінеді. Яғни былай жазамыз. Жасыл белдемшені 4 рет киеді, ауыстырып. Қазір көрсетем. Жасыл белдемшені 4 рет киді дейік. Одан кейін қызыл белдемшені 4 рет киді дейік. Сонда 8 болды ғой. Себебі қараңыздар, 8 нұсқаны біз тек қана 2 рет қана белдемшемен ауыстыра аламыз. Басқа белдемше бізде жоқ. Түсініп тұрсыздар ғой. Қазір мынаны әдемі қылып жазайын. Қызыл белдемшені киеді. Одан кейін жемпірлерді. Бірінші сары жемпірді кисін. Бұл жерде уже көк қалпақпен киеді. Сары жемпірді көк қалпақпен киеді. Енді сары жемпірді қызыл қалпақпен киеді. Қызыл қалпақпен киеді. Одан кейін қызыл күлгін емес, қызыл жемпір деп ала берейікші. Қызыл жемпірді бірінші көк қалпақпен киеді. Одан кейін қызыл жемпірді қызыл қалпақпен киеді. Көрдіңіздер ме? Әр киімін қайталанып атқан жоқ, әйтеуір қалпағы бір нәрсесі ауысып тұр. Келесі енді қызыл белдемшемен, сары жемпірмен көк қалпақты. Ол кезде енді белдемшесін ауыстырып алды. Көк қалпақ. Одан кейін сары жемпірмен қызыл қалпақ. Одан кейін қызыл жемпірмен көк қалпақ. Одан кейін қызыл жемпірмен қызыл қалпақ. Міне 8 түрлі нұсқаны құрастырдық. Келесі 5-ші практикалық жұмыс. Суретке қара, 3 рет әр түсті 2 дөңгелектен алып, көк дөңгелектен кейін қызыл дөңгелек болатындай етіп, оларды орналастыр дейді. Не дейді? 2 дөңгелектен алып дейді. 2 дөңгелектен аламыз. 3 рет 2 дөңгелектен алатын болсақ, былай болады. Біріншісінде көк болады. 3 рет аламыз. Енді біреусіне қызыл, біреусіне көк алып тұрғанымыз белгілі ғой. Сонда 3 көкті бірден салып алайық. Сонда бірінші алғанда уже қызыл мен көкті алып тұр. Міне,
мынау бірінші алғандығы. Қызыл мен көкті алды. Одан кейін тағы қызыл мен көкті алды. Одан кейін тағы қызыл мен көкті алды. Бірақ екеуі қайталанып жатқан жоқ. Бір қатарға тұрып қалған жоқ. Көк, қызыл, көк, қызыл, көк, қызыл болып тұр. Келесі 6-шы есеп. Есепті шығар. Саябаққа 63 көшет отырғызылды. Оның 12-сі терек, 9-ы жөке, ал қалғаны жеміс ағаштары. Саябаққа неше жеміс ағашы отырғызылды? Терек 12, жөке 9 және жеміс ағашы. Және сұрақ, неше жеміс ағашы отырғызылды? Барлығы 63 дейді. Шешуі 63-тен алып тастау керекпіз. Терек пен жөкенің санын. Сонда 12-ге қосамын 9-ды. Сонда 63-тен алып тастаймын. 12-ге 9-ды қоссақ 21 тең болады 42. Жауабы: саябаққа 42 жеміс ағашы отырғызылды. 42 жеміс ағашы отырғызылды. Келесі 7-ші есеп. Мысалдарды шығар. Бағанды түрде шығарамыз. 65-ке қосамын 34-ті. 65-ке қосамын 34-ті. 5-ке 4-ті қосамын 9, 6-ға 3-ті қосамын 9. Сонда 99. Келесі 54 азайту 48. 54-тен азайтамын 48-ді. Мына жерде 4 жетпейді, қарсы сұраймыз. 14-тен 8-ді аламын 6. Және қарсы сұраған еді не қалды? 4 қалды. 4-тен 4 аламын 0 болып қалады. Ал бұл бізде тең 6 болады. Келесі 100-ден азайтамын 71-ді. 0 жетпейді, қарсы сұраймын. 10-нан 1-ді аламын 9. Мына жерден қарыз алған ем 9 қалды. Общем, мына жерде сонда 9-дан 7 аламын 2. Сонда тең 29. Берілген жазып, онерге берілген жазайық. 100-ден аламын 71-ді. 29 болды, оны жазып қойық. 100-ден аламын 71-ді. Бір қарыз сұрадым, 9 болды. Қарыз сұраған едім, 9 қалды. 9-дан 7 аламын 2. Келесі 27 қосамын 73 тең. 27-ге қосамын 73-ді. 7-ге 3-ті қосамын 10, бір ойда. 2-ге 7-ні қосамын 9, ойдағымен 10. Сонда 100 болады екен. Келесі 8-ші есеп. Теңсіздіктерді жаз. А есебі бойынша 32 мен 16-ның қосындысы, 32 мен 16-ның қосындысы адан кем дейді. Сонда А үлкен сан болып тұр бұлардан. Келесі Б саны 22 мен 9-дың айырмасынан кем. Олай болса Б кем. 22 мен 9-дың айырмасынан. Келесі 9-шы есеп. Кестеде берілген ас мәзірінен түскі астың барлық мүмкін нұсқаларын құрастыр. Бұл жерде бірінші тағамға көже және борщ. Екінші тағамға қуырдақ және палау. Үшінші тағамға, яғни сусынға шай немесе шырын. Жауабымызды мүмкін болатын нұсқаның барлығын жазу керек біз. Мен осындай қазір кесте сызамын. Мүмкін болатын барлық нұсқаны жазып көрсетемін. Мен мүмкін болатын бұл жерде 8 нұсқа бар деп айтамын. Енді оларды жазып шығайық. Көже бірінші тағамға, екіншіге қуырдақ және шәйге деп сусынға шәй үшін шәй. Келесі көже, одан кейін қуырдақ
тағы да. Бірақ сусынға не ішеді? Сусынға шырын ішеді. Енді келесі. Көже. Енді екінші тамаққа палау жейді. Одан кейін көже, тағы палау, бірақ біреуісіне шай, біреуісіне шырын болады. Енді бірінші тағамның түрін борщ деп өзгертеміз. Борщ, қуырдақ, шай. Тек қана бірінші тамақты өзгертіп, тура жаңағы біріншідей жаза саламыз. Борщ, қуырдақ, шырын. Борщ, палау енді. Палау және шырын. Одан кейін борщ, палау және шай. Мына 8 түрлі ас мәзірін дайындадық. Келесі 10-шы есеп ойланып тап. 10 орындықты 3-3-тен бөлменің әр қабырғасына орналастыр дейді. Әр қабырғасына 3-3-тен орналастырсақ, ол былай болады. Мынау бір бөлме болсын, олардың 4 қабырғасы бар, е? Әр қабырғаға 3-3-ден орналасады. Мына жерге енді мен орындықты осылай бір 4 бұрышты қойып белгілей берейін. Мынау бір орындық, мынау бір орындық, мынау бір орындық. Міне 3 орналасты. Енді мына қабырғаға 1, 2 және мынамен 3 орналасты. Бірақ мына жаққа жақындамау керек. Ол мына орындық, мына қабырғаға тиесілі емес. Енді мына жаққа 1, 2, 3. 1, 2, мынамен 3. Міне орналасты ма, санайық. 1, 2, 3 және 1, 2, 3, 2, 1 деп санай салайық. Мынаны 1, 2, 3, 3, 2, 1. Енді барлығын санаңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міне барлығы 10 орындық болды. Және де 3-3-ден орналасты. Міне құрметті достар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Менің келесі сабағымды көру үшін міндетті түрде каналға тіркеліп лайк басып қойыңыздар. Сау саламатта болыңыздар.